Ал Қарағанды облысында кәсіпкерлер Ресейдің Челябі облысынан әкелген 90 бас малды кері қайтаруға мәжбүр. Өйткені үкіметтен мал тұқымын асылдандыруға несие алып, шетелден сатып алынған ірі қараларды ветеринариялық бақылау комитеті карантинге қоюдан үзілді-кесілді бас тартып отыр. Сөздерінше, көктемнен бері Қазақстанға Челябі мен Самар аймақтарынан малдарын Қазақстанға кіргізуге ресми түрде тыйым салынған. Қайыржан Қадырберлин мал тұқымын асылдандыру үшін өкіметтен 35 миллион теңге несие алғанын айтады. Ресейдің Челябі аймағынан әрі қараларды тасымалдаудың өзіне 2 миллион теңге жұмсаған азамат ақшам желге ұшты деп ашынады. Шекарадан емін-еркін өткен кәсіпкер Қарағандыға жеткенде өңірлік ветеринария инспекциясы малдарды кіргізуге тыйым салып, 45 бас малды карантинге қоюдан бас тартқан. Карантинге қоймаймыз дейді. Себебін сұрасақ, бұл өйткені бізде Челябинск облыста бұл мал карантинде, не жабық регион дейді. Қайыржан Қадырберлиннен өзге тағы бірнеше кәсіпкер белшеден шығынға батуы мүмкін. Ақтоғай аудандағы шаруа қожалығының иелері Қазақстанға Ресейдің екі бірдей облысынан әрі қараларды кіргізуге тыйым салынғанын білгендерін жасырмайды. Дегенмен оларға керек мал тек Челябіден табылған көрінеді. Біз бүкіл шетел мемлекетін айналып келеді, Ресей мемлекетін. Бүкіл мал жоқ. Ветеринариялық бақылау комитетіндегілер африкалық жұқпалы індеттің Ресей елінің Челябі мен Самара облыстарын жаппай жайлағанын айтады. Надулярлы дерматит кеселінің Қазақстанда тарамау үшін тамыз айында аталмыш аймақтардан ірі қара әкелуге ресми түрде тыйым салынған екен. Ал шектеудің қойылғанын біле тұра қауіпті аймақтан мал әкелуге кеткен азаматтар әкімшілік жауапкершілікке келінді. Ол аздай жауапқа Ресейдің мал дәрігерлері де тартылуы мүмкін. Көршілесерде эпизодиялық ахуалды біз айқындап отырамыз, білеміз қай жерде қандай аурулар тіркеліп отыр. Және де бүкіл аурулар мынау халықаралық эпизодия бюро деген бар, сонда тіркелу керек. Енді малдарын асылдандырамын деген кәсіпкерлер тек шығынға батып қана қоймай, қатаң жазаға ілігуі мүмкін. Әзірге әкімшілік жауапкершілікке тартылған шаруа қожалықтарының иелері малдарын 5 күннің ішінде кері қайтаруы тиіс. Әйтпесе малдардың көзі жойылып, өздері қылмыстық іске тартылуы мүмкін. Бұдан өзге Ресей елінің ірі қараларын Қазақстанға кіргізуге тыйым салынғанын білсе де, шекарадан өткізіп жіберген тұлғалар да жазадан құтылмайтын болады. Мирамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Информбюро, Қарағанды облысы.